Абай аудандық полиция бөлім қызметкерлері Аташулы 8-ші шағын ауданында түнгі рейдті жиі жүргізуді қолға алған. Кезекті іс-шара барысында 30-ға жуық азамат анықталды. Ол азаматтар жақын аумақтағы нөмірі 13-ші учаскелік полиция пунктіне жеткізілді. Құжаты өздерімен жоқ азаматтар базадан тексеріліп, жеке тұлғалар анықталды. Кейіннен саусақ іздері алынды. Проведение рейдовых мероприятий. С территории 8 микрорайона было доставлено 30 человек для постановки на дактофотоучет. Составлено 4 административных протокола. Водворено на штрафную стоянку 2 автотранспортных средства. Сондай-ақ бірлесе атқарылған іс-шара барысында жол-патрульдік полициясы полкының инспекторлары 2 автокөлікті ақылы тұраққа жапты. Мәселен, мына Мерседес жүргізушісі темір тұлпарына арнайы дауыс шығаратын құрал орнатқаны үшін айыпты. Ал екінші көліктің егесінің құжаттарында кемшіліктер болды. Бәліңізді, беруіңізді сұраймын сізден. Өзіңізбен бірге жоқ па қазір құжаттарыңыз? Кеше кешкісін сағат 22:03-те 101 сым тетігіне Елшібек Батыр көшесіндегі 114-ші үйдің жертөлесінен өрт шыққаны жөнінде суыт хабар келіп түседі. Оқиға орнына 2-ші бөлімнің 1 бригадасы жедел аттанады. Оқиға орнына келгенде анықталғаны өрт жертөледен емес, көпқабатты үйдің жанынан жапсарлас салынғаны, баспалдақтың астындағы жиналған қоқыстың тұтанғаны белгілі болады. Өрт сөндірушілер 10 минуттың ішінде қоқысты толығымен сөндірді. Жергілікті тұрғын қаңғыбастардың жататын орны еді дейді осы жер. Бұл жерде қобыздар жүреді. Мына жақтан келеді, ол жақтан келіп, мына мұсықтың бәрі ақтарып, қарап, сонымен ішінде жатады, демалады. Сол жерде осы жердің органдары қараса да болады ғой, олар бара жатқан жер. Солардан қалған қалдықтар жанды ғой бүгін, ә? Солардан қалған қалдықтар, солар темекі тастады ма, бір нәрсе болды ғой. Түн ортасында жедел басқару орталығына Бостандық көшесінің жергілікті тұрғыны көмек сұраған. Оқиға орнына 873-ші автоэкипаж қызметкерлері жіберіледі. Көмек сұраған азаматша оқиға орнына келген инспекторларға арызданатынын айтқан. Барып анықтау барысында азаматшалар өзара жанжалдасып жатқаны белгілі болды. Сол бойынша бір көмек сұраған азаматша арызданам дегеннен кейін Абай полиция бөліміне жеткізілді. Ортадағы жанжалға не себеп болған деп түсіндіріп отыр қазір арызданушы. Ортадағы жанжалға себеп көмек сұраған азаматшадан екі азаматша келіп қарызға ақша алған белгілі айтылып отыр. Бұл азаматшалардың өздері де оны белгілеп айтып отыр. Қарыз ақшаны, сол ақшаның қарызды қайтармауына байланысты жанжал туындаған аралар.